Айкым кетсін деп, митинг жасап атыр ғой. Кеттік онда сол балалардан сұхбат алып қалай. Біздің мақсатымыз не екенін айтайын ба? Қазіргі әкімді орнынан кетіріп, оның орнына өзіміз әкім болып аламыз. Дәл солай енді әкімді қалай орнынан кетіретімізді айтайын ба? Достарымыздың бәрін әкімге қарсы қоямыз, әкімді жаман қылып көрсетеміз. Енді әкімді қалай жаман қылып көрсететімізді айтайын ба? Оңай ғой, әкім туралы жаман ақпараттарды таратамыз. Біздің әкім сендер туралы не деген білесіңдер ме? Білесіңдер. Мен сендермен дос емеспін деген. Өтірік айтпаша. Сендердің осылай сенбей қоятындарыңды біліп дәлелмен келдім. Әде, кешегі жаңалықты Инстаграмға салдым ба? Қайсы жаңалықты? Қазақстанда қазақша мультфильм көрсететін бір арна бар, ал орысша мультфильм көрсететін төрт арна бар дегенше. Ай-ай-ай, мне қазір қазақша мультик қайда деген атаумен салып жатырмын. Жоқ, олай жазба. Абыройынан айырылған қазақ тілі. Естідің бе? Тақырыбында дәл осылай жаз. Біздің ауланың балаларына қызықты ақпарат таратып жүрген журналистер. Қалайсыңдар? Не керек сендерге? Бізде керемет ұсыныс бар. Бізден ақпарат сендерден жаңалық. Қандай ақпарат? Әкім туралы масқара ақпарат бар. Группаларына жіберіп қойдым. Нау біздің әкім ба? Жақсы, ендеше барын шулататын жаңалық көтіндер. Енді әкім 100% орнынан кетеді. Енді біз әкім боламыз. Сен екен әлі ұқтамағасындар ма? Істе осындар сөйт сөндір ол. Жатындар тез. Тарты тұрмайсындар сауық. Сіздерге не үшін әкім ұнамайды? Не үшін дегенде ол бізді досым емес депті, ал біз оны досымыз деп жүрсек? От Акима никакого толку. Он обещал нам детскую площадку для девочек, все еще не выполнил обещание. Ол біздің көшенің әкімі болғаны мен өзі басқа көшеде тұрады екен. Оны қатысын өгей болады екен өзі. Әкім мұнчы көрсетен деген әлі мұнчы көрсетпеді. Көшемізде ұзақ уақытқа созылған халық наразылығы тоқтады. Наразылық нәтижесі бойынша көшемізде әкімі қызметінен кетті. Енді көшемізге жаңа әкім кім болады екен? Бүгін біздің студияға өз ойын айтушы Сымбат пен Жүкелі. Олардың көшедегі оқиғаға байланысты пікірін білейік. Сонымен сендердің ойларың қандай? Бізге әкім керек емес, олардан ешқайда пайда жоқ. Үнжі, сені пікірің қандай? Нет, нам не нужен Аким, но этого Акима мы сами должны выбрать. Оны біз шешпейміз. Кто тогда решает? Ухо, жоспарым сізге асты, көшені әкім жұмыстан кетіпті. Иә, енді жаңа әкім болады. Ақыры әкім болдым ау. Қайсың олай, кіріңдер. Мен сендерді бір жерден көрген сияқтымын. А, яй-яй, сендер мен әкім сайлауына түсіп құтылып қалған қыздар емессіңдер ме? Бір нәрсе сұрасақ болар ма? Бір минут уақыттарың бар. Будет ли игровая площадка для девочек? Көреміз, настроениеға қарай.
Елікбай Жантөре мырза, сіздің кофеңіз. Қалай, мен кофе әкел деген жоқпын ғой. Енді жәке, мені білесіз ғой, айтсаңызды, айтпасаңызды сізді ойлап әкелемін. Жарайсың, жарайсың, осылай жақсы қызмет етсең, жеке көмекшім боласың. Көрдіңдер ме қызар, қалай кіру керектігін, ой, қалай жұмыс істеу керектігін. Сен әкім болып мен кофе тасушы болдың ба? Түсінбедім. Қалай сонда, мен кофе тасимын ба? Мә, әдем арманда жатыр едім. Құттың ғой барын, соңына дейін тыңдамайсың ба? Тоқта, не үшін сен әкім боласың? Енді мен әкім болып барлығында біліп алмайын ба, содан кейін сен де әкім болам ғой? Олай болмайды, мен әкім боламын. Құрметті әріптестер, кешегі берілген тапсырмалар орындалды ма? Телевизия арналарында қазақша мультфильмдердің саны көбейді. Мектеп асханасында тамақтардың бағасы арзандатылды. Открылась новая детская площадка для девочек. Балалар бір-бірімен дос болды. Өте жақсы жұмыс істедіңдер. Келесі кезекте көшенің балаларымен жолығып, олармен бетпе-бет сөйлесеміз. Сүлеймен айыру, сен осыны қолға ал. Финал сәлі бітпеді ме, еден жуып алайын деп едім. Жуа бер, кедергі жасамасам болды. Тапсырмаңызды қабылдадым. Батырланыңызда жақын арада балалармен кездесеміз. Батырлан мырза, сізден сұхбат алуға болады ма? Батырлан мырза, өзіңіз білетіндей, біздің көшемізде балалар ойнайтын алаң немесе балалар уақытын тиімді өткізетін үйірмелер жоқ. Бұл мәселені қалай шешесіз? Я, ол рас, бұл мәселені шешіп жатырмыз. Уәде беремін, шешеміз. Сізді балалардың бәрі ең әдемі, ең жақсы әкім деп атайды. Сіз бұл пікірлерге қалай қарайсыз? Енді шындықты шындық деу керек. Кешіріңіздер, жалғастыра беріңіздер. Ей, шық шығар, кейін тазалайсың. Қалай сонда, мен де еден жуам ба не? Жоға жай, арман ғой бұл. Ой, жай, азыл ғой бұл, негізінде көмекші боласың. Мен сені досым деп жүрсем, ал сен мені еден жуғызып қойдың. Негізінде сен өзің бастадың кофе тасайтын адам қалып. Бол, тоқтат, арман дәуеліне ертең сайлауға дайындалайық. Райсана, как это не нужен Аким? Қалай болса солай, бәрбір әкімнен ешқандай пайда жоқ. Буфеттегі тамақтар қымбай, ойын алаңымыз жоқ. Осын барлығы нешін әкім істемеді? Дұрыс айтасың, әкім керек емес. Олай болмайды, әкім болмады дегеніміз, заң болмайды дегеніміз. Егер заң болмаса, барлығы тәртіпсіз болады. Айтқанына қосыламын, оның үстіне ертең жаңа әкімнің сайлауы болады. Және оған барлығымыз қатысамыз. Ой, не надо идти на эти выборы. Все равно они за тебя проголосуют. Қайдағын айтпаш, қашан көрдің салада өтірік дауыз беретінді. Әкім орнынан кеткелі, көшеде балалардың ұрысы көбейе бастадым. Әріптесіме қосыламын, балалар алаңында тәртіп жойылып кетті. Егер әкім болмаса, күнде осылай ұрса береді ма? Енді өзіміз ғой әкімді қойып жіберген. Кажется, нам действительно нужен Аким. Аким, керек пе, керек емес пе? Оны сен шешпейсің бәрібір. Жақында сайлау болады екен, сол сайлауға бізде қатысайық. Жарайды жай айтқаным ғой. Неге менің мойымша сайлауға қатысу өте жақсы идея? Ол үшін не істеу керек? Жарайды, сендерден басқа ешкім әкім болуға өтініш тастамаған екен. Онда осы алтауын ішінен біреу ғана әкім боласыңдар. Оны қалай анықтаймыз? Қалай деген несі, біз әкім болу үшін істеу керек. Ақша береміз ба? Жоқ, сайлауға түседі. Егер кім көп дауыс жинаса, сол әкім болады. Ал біз сайлаудың әділ өткенін бақылайтын боламыз. Жақсы, іске кірісе ендеше. Істейміз сонда. Ең алдымен халықпен кездесіп, олардың проблемаларын тыңдайсыңдар. Құрметті достар, алдарыңызда сайлауға түсіп отырған болашақ әкімдер, кез келген сұрақ қоя берсеңіздер болады. Сонымен сұрақ қою басталды. Осы әкімдер бізге не үшін керек? Онда да қазіргі үлкен қаланы
басқарып жатқан әкімдер бар емес пе? Үміткерлер кім жауап береді? Мен жауап берейін. Өзім айтқанда үлкен әкім үлкен адамдарға, ал бізге кішкентайларға да әкім керек. Бізде интернет нашар, күнделік кезет сайтына кіріп, бағанды көріп, тапсырманы орындайын десем, кіре алмаймын. Өй, бұл мәселелерді үлкенде шеше алмай жатыр, біз қалай шешеміз? Мектеп асханасында тамақтар қымбат екен. Қарнымыз ашқан соң сабақ оқи алмай қаламыз. Когда завтракай дома? Бізде футбол ойнайтын стадион жоқ, қатысатын үйірме жоқ. Бәде береміз. Жасаймыз, жасаймыз. Уәде ме өтірік десеңізші? Құрметті үміткерлер, уәде берем деген сөзді айтпаңыздар. Одан да нақты шынайы жауап беріңіздер. Жарайды, уәде береміз. Менде сұрақ бар. Бірақ әпке бұл. Мені мына әнім тыңдамайды. Таңның атысы, кештің батысы телефоннан көз алмайды. Сабағын оқымайды. Не істеймін? Оны бізге емес, папасын айтсаңызшы, жақсылап тұрып қамшымен, ой, сөзбен шешіп көрсін. Жарайды, осымен бүгінгі кездесуді аяқтаймыз, енді сайлауда кездесеміз. Сайлау қашан болады? Арғы күні, ал оған дейін біз де мала берсек болады. Ешқандай да, сендер демалмайсыңдар, өз көшелеріндегі халықпен кездесіп проблемаларды білесіңдер. Не үшін? Әкім болғанда сол проблемаларды шешу үшін, не үшін әкім болып жатсыңдар? Негізінде әкім проблема шешпейді, әкім шетелде демалады. Әкім болу үшін дауыс керек, ал дауысты балалар береді. Сондықтан балалармен жолығып, өзекті мәселені біліп алыңдар. Енді бүкіл көшені аралаймыз ба? Если хотим быть акимом. Тогда көшені аралаймыз. Жай ғана аралап қоймай тұрғындардың өзекті проблемаларын білу керек. Қазір кімге проблема жоқ, еніне бүкілінің проблемасын білу керек біз ба? Әкім боламын десең көнесің осыған. Кет. Қалайсың, біз сайлауға түсіп жатқан әкім боламыз. Бізге осы ауладағы өзекті проблемаларды айтсаң болады. Айтық қой, біз ойнайтын стадион жоқ деп, қайталап айта береміз бе? Жарайды, жазып алдық. Енді бізге дауыс берсеңдер, барлығын орындауға уәде береміз. Поэтому постарайтесь говорить все ваши проблемы, мы обещаем, что решим. Кітап қанада кітап жоқ. Кітап жоқ дегенің қалай? Бізге керек қызықты іздеген кітабымыз жоқ, балаларға арналған кітап жоқ. Қызықты кітабымызды интернеттен табайық десек, интернет өте нашар. Да-да, я тоже в библиотеке не нашла нужную книгу. Қыздар, егер бізге дауыс беретін болсаңдар, сендерге керекті кітаптарым болады. Сосын мұны мамам біліп қойды, мамам папам айтып берді. Ал папам компьютерді жинап сады. Енді мен ойын ойнамай қалдым. Қиын болыпты. Әйтпесе компьютерға қызық-қызық ойындарды тартып қойған едім. Өте өкінішті. Тоқташ, сен мұны бізге не үшін айтып тұрсың? Енді өздерім нес па? Проблемам болса айт, шешіп береміз дейін. Оңай проблема емес, кәдімгі халыққа ортақ проблема айт дедік саған. А, онда бәріне ортақ проблеманы білмейді екен. Жарайды, басқа бір үйден сұраймыз. Неге? Магазинімізде сауда өтпей жатыр. Бұл ортақ проблемаға жатады ма? Айналайын, қайтшы бар. Сонымен көшедегі проблемаларды біліп келдіңдер ме? Иә, іздесем проблема деген көп екен ғой. Балалардың бәріне уәде беріп қайттық. Енді сайлаудан жеңсеңдер, берген уәденің барлығын орындайсыңдар. Зачем обязательно выполнять, когда самое главное стать акимом и все? Иә, әкім болып шетелде жүрмеймін ба қыдырып, барлық әкім солай жасайды екен. Онда проблемада не үшін сұрадық? Жай ғана дауыс жинау үшін болды. Сені проблемаларды шешіп береміз деп ойладың ба? Сендер әкім болу дегенді басқаша түсінген екенсіңдер. Енді не істеуіміз керек? Біздің мақсатымыз сайлаудан жеңіп әкім болу. Достар, әкім болу сендер ойлағандай, сайлаудан жеңіп креслода өзінше болып отырамыз. Әкім болу деген халыққа қызмет жасау. Оны кім айтты? Біз журналистпіз, біздің сөзімізге сене берсеңдер болады.
Құрметті достар, алдарыңызда сайлауға түсіп отырған болашақ әкімдер, өздеріңіз қалаған үміткерлерге дауыс беріп, дұрыс таңдау жасаңыздар. Дауыс беру бірнеше сағаттан кейін аяқталады. Ал одан соң ауылымыздың жаңа әкімінің есімін білетін боламыз. Қызық, ал үміткерлердің қайсы жеңіске жетеді екен? Мамам сайлау туралы туысқандарын бәріне айтты. Туысқандары барлығы келіп маған дауыс береді. Ал менің мамам жұмыстағы барлық таныстарын айтты. Олар да маған дауыс береді. Ой, девочки, что бы ни сказали ваши мамы, все равно я выиграю. Не сен женский житу ирексин. Дұрыс олай, алнал айтуға болмайды. Қыздар, қойындашы, кешегі Раянаның сөздері естерінен шық кетті ма? Қандай? Біздің көшеде проблемалар көп, ауыл проблеманы бір адам ғана шеше алмайды. Бұл жерде менің даусым көп деп таласқанымыз дұрыс емес. Енді не істеуіміз керек? Егер де бәріміз біргетін болсақ. Құрметті достар, дауыс беру осымен аяқталды. Қазір нәтижесін білетін боламыз. Дәл қазір дәл осы жерде кімде қанша дауыс болғаны санайтын боламыз. Ендеше үміткерлерді ортаға шақырамыз. Дәл қазір дәл осы жерде кімде қанша дауыс болғаны санайтын боламыз. Тоқтаңыздар, біз қарсымыз. Мы против того, чтобы после выборов только один из нас стал акимом. Біздің көшеде проблема көп, ал бұл проблемаларды бір ғана адам шеше алмайды. Ешқандай дауыссыз, сайлаусыз біз бұл мәселелерді шешіп ауламызға көмектесеміз. Керек болса, үміткер алтауымыздың бәріміз әкім боламыз. Біздің қалағанымыз әкім болып мақтану емес, біздің қалағанымыз сіздерге көмектесу. Сендердің бұларың бір түрлі екен. Алты әкім деген қалай болады? Көшеміздің тұрғындары қарсы емес пе? Ендеше үміткерлер, құттықтаймын, сіздер заңның қалауымен емес, халықтың қалауымен әкім болдыңыздар. Сонымен әріптестер, ең алдымен қай уәдені орындаймыз? Ауыз су. Иә, адамдар 21-ші ғасырда әлі үйлеріне су тасуда. Балала ойнайтын алаң. Нашар интернет. Интересные книги для детей. Біздің санымыз көп, енді осы уәделерді бөлініп орындаймыз. Сонымен кішкентай әкімдер жұмыс жасауға дайынсыңдар ма? Енді біз сендердің әрбір қадамдарыңды тексеріп, бақылап отырамыз. О, таптым, менде бір идея бар. Қандай? Біз деген әкімбіз ғой, осы журналистерге қарсы заң шығарайық та. Жарайсыңдар, енді бұл көшеде де балалар ойнайтын алаң болады. Бұл біздің міндетіміз. Оф, сыртта да кітаптар қалды ма? Да, еще немного. Мынаны қайда қояйын? Мына жерге қой. Болды, сыртта кітаптар қалмады. Теперь дети имеют возможность читать свою любимую книгу. Уәдені орындағандарына қуаныштымын. Достар, бүгіннен бастап үйлеріне алыстан су тасымайсыңдар, себебі дәл қазіргі уақыттан бастап үйлеріне тағы бір су құбыры қосылады. Сумба? Yeah.